Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар. Бүгін 3-ші бөлімге көштік. Бірінші сұрағымыз: егер көлік құралының жүргізушісі әкімшілік жаза қолданылғаннан кейін 1 жыл ішінде қайталап жасалған белгіленген жылдамдықтан 20 км/сағат асып кетсе, бұл 30 мрп штраф болады. Оны былай түсіндірейін сіздерге. Егер де жылына 2 рет жылдамдықтарыңызды 20-дан асырсаңыздар, онда 30 мрп штраф төлейсіздер. Көрсетілген белгілердің қайсысы тек өзі орнатылған тұрған жолаққа ғана қатысты дейді. Мұнда тұрған деген сөз кішкене қателесіп кетті. Ол бізде А. Осы белгіде сіз 50-ден жоғары жүргеніңізге тыйым салынады. Тек бір жолаққа ғана арналады. Елді мекендерден тыс орнатылған осы жол белгісі жүргізушіні не туралы ескертеді? Бүкіл ескерту белгісі елді мекен тыс жерде 150-300 метрде орнатылады. Сондықтан жауабымыз Д болады. 150-300 метрден кейін бізде қауіпті бұрылыс басталады деп ескертеді. Жеңіл автокөлік жүргізушісі жолақ ауыстыру кезінде оның әрекеті жүк көлікке жол береді, себебі онда жолақ аяқталады. Осы жолда кері бұрылуға рұқсат етіледі ме дейді. Көпірдің үстінде тыйым салынады. Жауабымыз Б болады. 30 км/сағат жылдамдықпен келе жатқан қай көлік құралының жүргізушісі қағидаларды бұзды дейді. Мұнда бізде нұсқау белгісі тұр. 50-ден жоғары жүру керек дейді. Сондықтан екеуі де 30-бен жүрсе, екеуі де бұзды жол ережесін. Берілген белгі нені білдіреді? Жүк көліктердің бағытын ұсынылады деген белгі. Жауабымыз С. Жүк көліктердің жүру үшін ұсынылатын бағыт. Кім бірінші өтеді? Трамвай өтеді бірінші. Көлік құралдарының қайсысы қиылыста бірінші болып өтетінін көрсетіңіз. Суретке қарасаңыз, мұнда тең мағыналы қиылыс. Тең мағыналы қиылыста оң жақтағы көлік басымды болады. Сондықтан ақ көлік басымды болады. Осы әдіспен кері бұрылуға рұқсат етілген бе дейді. Тыйым салынады. Көрсетілген жерде сағат 16:00-ден 17:00-ге дейін тұруға рұқсат етіледі ме дейді. Бұл белгі бізде тоқтап тұруға тыйым салынады, тек тақ сандары бойынша дейді. Сондықтан жауаптарыңыз жұп сандары бойынша рұқсат етіледі. Көрсетілген белгілердің қайсысы жолда автомагистраль екенін білдіреді? Ол бізде бірінші сурет. Жылқылдайтын шамшырақтар қосылған және арнайы дыбыстық сигнал бар жедел жәрдем автокөлігі жақындаған кезде жаяу жүргіншілер жол беру міндетті. Қызыл көлік жүргізушісі көрсетілген жерде тоқтауға рұқсат етіледі ме? Рұқсат етіледі, себебі мұнда басқа көлікке ешқандай кедергі жасалмайды. Мотоциклда 12 жасқа дейін балаларды тасуға рұқсат етіледі ме дейді. Жоқ, тыйым салынады. 12 жастан жоғары балаларға рұқсат етіледі артында отыруға. Көк автокөлік жүргізушісі солға бұрылған кезде екеуіне де жол береді, себебі олда жолды беріңіз, басты жолдың бағыты бойынша деген белгі орнатылып тұр. Ең басымды мұнда автобус өтеді, сосын жеңіл көлік, сосын барып сіз бұрыласыз. Жауабымыз